Елордада қар тазалайтын техниканың 80% қысқа дайын. Қалғаны маусым басталғанша жөндеуден өтеді. Бұл туралы Астана тазалық компаниясы хабарлады. Мекеме бас шаһардың жартысына жолын тазалайды. Онда 2000-дай адам қызмет етеді. Еңбек күні арна тілшілері жол жұмысшыларымен кездесіп, қысқа дайындықты пысықтап қайтты. Айжамал Султанбек 2013 жылдан бері Астана тазалық компаниясында жұмыс істейді. Таңғы 6-дан кешкі 5-ке дейін шаһардың бас көшелерін тазалайды. Ағылған көлік арасында қауіпті де қиын болса да Айжамал Султанбек жұмысына адал қызметкер. Көше тазалығының сақшылары әріптестерімен бірге күніне 7-8 қап қоқыс шығарады. Қысымшылығында жазында жұмыс істейміз. Аязға қарамай, ыстыққа қарамай 4 балам бар. Бір балам үйленген, жуырда немерелі болайын деп атырым. Жалақымыз жетпейді, қолға алатынымыз 200 мың аламыз. Көше тазалап жүргенде адамдар келіп, қоқыс тастап кетеді, мусор тастап кетеді деген сияқты. Сондайлар кедергі болады. Біздің істеп жатқан еңбегімізді бағаласа халық. Бас шаһардың тыныс-тіршілігіне үлкен үлес қосып жүрген еңбек адамы Дәурен Мұқанов. Ол Астана тазалық компаниясының техникасына жауапты. Жалпы еңбек өтілі 45 жылдан асады. Маман бірнеше жөндеу цехының жұмысын реттейді. Осы жақта ремонтный цех біздің. Оң жағымызда плановый ремонт көрсет техниканың. Көрсін жаңасын салып жатырмыз. Бір күнде қанша техниканы жөндейсіздер? Где-то бір 15, общо 15-ке дейін келеді. Дәурен Мұқановтың басшылығымен қар тазалайтын, көше сыпыратын, қоқыс шығаратын көліктердің бәрі жөндеуден өтіп, жол тазалығын сақтауға қызмет етеді. Цехта 50 адам бізде істейді. Күлі темірді өздерінің қолмен жөндеп салып жүреміз. Мынау міне техника тұрған, мынау плановый ремонтпен істелінген қысқа дайындық бізде. Мынау қар жинайтын тракторлар уже 100% дайын тұр. Грейдерлар 80%. Олардан бітіріп жатырмыз. Плановый ремонт жүріп жатыр бізде. Офиста конторда отыра алмаймын. Мен кісілермен үйренгенмін осылай. Олардың жағдайын реттеп, көмектесіп, кісілердің арасында жүрміз ғой солай. Мұндағы шеберлер кез келген моторды шашып, қайта жинай алады. Істен шыққан темір тұлпарларды қалпына келтіріп, жөндеп шығарады. Тек керекті саймандары болса болғаны дейді техникалық қызмет басшысы. Тәжірибелі маман биылғы қысқа техника сақадай сай деп сендірді. Астана тазалық мекемесіміз қаламыз бойынша 42% мөлшерде жолында тазалайды. Оны цифрмен есептесек 453 километр және 7 миллион 700 шаршы метр. Ол біздің тазалайтымыз қаланың басты көшелері Мәңгілік ел деген сияқты, Тұран даңғылы, Қабанбай батыр даңғылы, Тәуелсіздік даңғылы деген сияқты. Басқа да қала бойынша орта есеппен бір 75 мердігерлері бар. Олардың бәрі осы қаланы тазалауына жұмыс атқарады. Жазда 300, қыста 700-дей адам жол тазалығы жұмыстарына тартылады. Бүгінде мекемеде машинистерді жұмысқа қабылдау жүріп жатыр. Жалпы Астана тазалығын сақтауға мұнда 2000-дай адам еңбектеніп жүр. Салада негізінен орта жастағы азаматтар қызмет етеді. Бірақ соңғы жылдары әлеуметтік қолдау күшейіп, жастардың да қызығушылығы артты дейді сала мамандары. Хазиза Мұхамеджанова, Мадияр Қандыбаев, 24 KZ.